Сибир жарасы анықталған Қарағанды облысының Топар ауылында 2 апталық карантин жарияланды. Ол режим ендігіде инфекциялық ауруханаға дәл осы диагнозбен науқастар түспеген жағдайда ғана алынады. Бұл туралы жергілікті әкімдіктің баспасөз қызметі хабарлады. Дәл қазір Топардағы 4 тұрғын Сибир жарасын жұқтырып ауруханада жатыр. Бірінің жағдайы ауыр. Қалған үшеуіне дәрігерлер анализ алып тексеруде. Bir resmi derek közlerde Auruhanağa tüskün azamattar Aurğan maldı soyğan deyip jasa. Ayta getik, qazır aymaqta etpen süt önümün əkelip əketumen, mal soyu jäne jemşöp tasuğa tıyım salınğan. Kenttin kireberisine sanitarlıq öñdeuge arnılğan bağanalar koyuldı. Ауруханада сибир жарасы диагнозымен 4 науқас жатыр. 3 пациентте диагноз ПТР молекулалық генетикалық әдісімен расталды. Тағы бір пациенттің сынақ нәтижелерін күтіп отырмыз. Соңғы пациент басқаларына қарағанда ауруханаға кеш түсті. Айта кету керек, барлығы бір отбасының мүшелері.